Сәлем қыздар, бүгін біз сіздермен өте керемет болып шығатын пряники дайындайтын боламыз. Базардағы пряниктен 10 есе артық болып шығады. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Біз ең алдымен айранымызды құйып, оның үстіне ас содамызды салып, бір шетке алып қойып қоямыз. Енді ыдысымызға жұмыртқаның сарысын салып, үстіне шекерімізді салып, венчиктің көмегімен араластыратын боламыз. Енді оның үстіне сұйық майымызды құямыз. Осылайша барлығы біріккенше араластырамыз. Енді оның үстіне жаңағы айранымызды құямыз. Барлығы шекеріміз ерігенше жақсылап тұрып араластыратын боламыз. Шамалы араластырасыз, ұзақтау қылып, өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, еш өкінбейсіздер. Енді ұнымыздың үстіне разрыхителімізді салып, осы массамызға салып, венчиктің көмегімен араластыратын боламыз. Осы кезде массамыз сәл қоюланған кезде мен үстіне лимонның цедрасын салдым. Өте ерекше иіс береді, дәм береді, керемет болып шығады. Енді қалған ұнымызды үстіне қосып, осылайынан жұмсақ болып шығатын қамыр илейтін боламыз. Қамырымыздың басы бірігіп, қолға жабыспайтын болған кезде осылайынан күленкіге орап 20 минутқа холодильникке салып қоятын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте ерекше болып шығады, дәмді болып шығады. Балаларыңыз базардағы пряникиді бұдан кейін жемейтін болады. Енді осылай демалған қамырымызды алып, жұқалау қылып жаямыз, тегіс қылып. Сонан соң өзіңіз кез келген формада кессеңіз болады. Менде осындай арнайы домалақ форма. Сонымен барлығын кесіп, алдына осы кезде пешімізді қыздырып қойып қоямыз. Енді табамызға бірыңғай етіп орналастыратын боламыз. Арасын шлей жақындатпаймыз. Өйткені көтерілетін болады. Енді 200 градуста 5-10 минут піседі. Енді кремімізді дайындайтын боламыз. Ол үшін жұмыртқамыздың ағын миксерлеп, үстіне шекерімізді аз-аздан қосып миксерлейтін боламыз. Өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасаңыздар. Және каналыма тіркеліп, лайк басып қоюды ұмытпаңыздар. Міне пешімізден осылай қып-қызыл болып, әдемі болып шықты. Енді аламыз, суытамыз. Креміміз осылай болып шықты. Керемет болып шығады, кремінде әдемі болып шығады. Міне қамырымыз жұмсақ, пряникіміз әдемі, іші де керемет. Лимонның цедрасы ерекше иіс беріп тұрады. Енді суыған пряниктерімізді алып, үлкендеу ыдысымызға кремді үстіне құйып, осылайынан араластыратын боламыз. Барлық жеріне крем тию керек. Осылай барлығын біркелкі араластырып, бір табамызға қойып қоямыз. Креміміз кебуі керек. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және мені белгілеп, астына өз ойларыңызбен бөлісе кетіңіздер. Рахмет, ас болсын.